Assalamu alaikum, kurmetti görürmen. Eferde men Kayrat Sabitbekoğlu. Kazan ayının ortasında Almaty awejayında Kazakstan'a deklaratsiyalanbagan uyalı telefondardı ötküzü hareketinin jolu kesildi. Al keyin Astana awejayında 28 kele kontrabandalık jolmen altın alıp ötpek bolgondar ustaldı. Sonmen elge kelgen bir azamat kanşa buyum neşe telefonda kedendik rasimdeuden ötküze alat. Şekaradan öterde neni eskeru kajet? Bul jönünde Almaty qalası boyunşa memlekettik kirister departamenti Jetsu keden bekettiniñ bas mamanı Bauırjan Badaudan bilemiz. Bauırjan mırza, studiyamızga hoş geldiniz. Энди аңгимибиздин алкысасын адам бастасак, жалпы чекарадан өткөндө адам канча колма-кол акча алып өтө алат өзү менен? Казакстан Республикасынын президенти Касым-Жомарт Токаевдин жарлыгына сайкес номер 830-жы жарлыгы бар, 14-чү наурузда кабылданган. Сол жарлыкка сайкес ар жеке тулга 10 000 доллардан асбайтын колма-кол чет эл валютасын алып чыга алат. Ол мисалга өзүндө турган Басқа да валюта болған мен сол күнгі ұлттық банктың белгіленген бағамына байланыс сәйкес соны есептегенде 10 000 доллардан асып болу керек алып шығатын ақшасы. Сонда шектеу қойылған. Ол теңгемен болсын, басқа валютамен болсын, жалпылама түрде есептеп келген кезде 10 000 доллардан асып болу керек қой, иә? Әрине. Қазақстан Республикасына кедендік рәсімдеусіз қанша ұялы телефон әкеле алады адамдар? Biz men alıp ötüge bolat kanşa telefonda? Uyalı telefonga kelsek, uyalı telefondar her jeke tulga özümen birge 2 uyalı telefon alıp kele alat. Aytıp ötkende Евразия экономикалык одактын чекарасынан Казакстанга 2 uyalı telefon алып келе алат. Одан асыра алмайт, одан асқан жагдайда кедендик ресемдеге жиберилет уакча сактоо коймасына. Ал энди Евразиялык одакка мүшө эмес элдерден канша телефон алып келүүгө болот? Сол жаңа айтылып кеткенде 2 уялы телефон, ал мүшө елдерден ол шектеу жок. А, шектеу жок. Шектеу жок. Жакса Казакстан Республикасынын кедендик чекарасынан өтөтүн адам канша ашекей буюмдарды келе алат? Ашекей буюмдарды айта кетсек, Казакстан Республикасынын каржы министринин 15-ci жылга 31-ci наурыздагы буйругуна сайкес ар жеке тулга 5 ашекей буюм алып келет. Бул мисалга Қарайтын болсақ, құлақтағы екі сырға бір бұйым болып саналады. Сөйтіп жаңағы жүзік екінші бұйым, сөйтіп-сөйтіп кете береді. Бәрін қосқанда сол 5 бұйым. Бірақ ол бұйрыққа сәйкес алып келген жаңағы әшекей бұйымдар қолданыста болған болса, ол әкеліне береді. Жаңағы бұйрық тек қана жаңа қолданыста болмаған әшекейге қатысты. Ал егер шектен тыс асып кетіп жатса? Шектен тыс асып кетіп жатса, ол ашекей бұйымдарды уақытша сақтау қоймасына орналастырады. Ол жерде бағасы кейінгі кедендік рәсімдерден өтетін құны бәрі сол жерде анықталады. Яғни, мен саудагермін. Енді сауда жасау үшін шетелден мысалға алтын бұйымдарды, әшекейлерді алып келдім делік. Мен демек алдын ала оған құжат толтыруым қажет пе? Сол қалай процесс жүретін айтып беріңізші. Мысалға сіз Евразиялық экономикалық одаққа кірмейтін елден әшекей бұйым алып келесіз. Мысалға айтқанда бір 20 бұйым болсын. Ұшып келесіз де кеден қызметкеріне маған кедендік декларация беріңіз, сонымен мен уақытша сақтау қоймасына оны орналастырып, әрмен қарай кедендік рәсімдеуден өткізгім келеді деп айтасыз. Сосын кедендік рәсімдеуден өткізгеннен кейін уже айналысқа кете береді Қазақстан Республикасына. Яғни кедендік рәсімдеуден өткеннен кейін оған ол салық төлейді, жаңағы шектен асқан бұйымдарға барлығын төлейді. Бар салық төлейді. Жақсы, енді әуе көлігімен ілеспе және алып жүрусіз багажды әкелінетін жеке пайдалануға арналған тауарлардың салмағы мен құнына қандай шектеулер бар бізде? Бұл багажға тоқталып кетсек, жаңағы Евразия экономикалық комиссияның кеңесін шешімі бар, 107-ші шешім. Ол 20-ші желтоқсан 2017-ші жылы қабылданған. Ода айтылғандай салмағы 50 килограмм, құны 10 000 евродан аспайтын товарыңыз болса, өзіңізбен бірге алып келатқан ол кедендік рәсімдеуге жатпайды. Жаңағы шектеулерден асып жатса, 10 000 евро мен 50 килограммнан
Ол кезде акча сактоо коймасына жагыды орналастырып, кедендик ресимдөөдөн өтүү керек. Бажым бузайын мына айтыңызчы, контрабандалык заттарды, буюмдарды, ягъни көрүү үчүн, билүү үчүн кандай аппараттар колдонасыздар? Аппараттар өзү рентген аппараттар, рапискан деген бар. Ол жагынан энди Кытай Халык Республикасынан чыккан аппараттар заманга сай сол аппараттар аркылуу жана эле кинологтор жумуш иштейт бизде. Солардын кызметтик иттерине, иттери менен сонун аныкталат, каралат. Жаңагыдай кедендик расмийден өткүзгү келмейтин контрабандык жол менен алып келгиси келетин жеке тулгалар сол жаңагы аппарат менен кызметтик иттер аркылуу курупталып жатат. Ягъни бизге Казакстанга кирерде бир гана текшерүүдөн өтөдү гой сонда жана рапискан неси аркылуу э аппарат аркылуу. Рапискан аппарат аркылуу өтөт. Жана эде жанында миндеттүү түрдө иттер болот, арнайы дайындалган. Эгерде жана эсирткі заттар болсун, болмаса психотроптук заттар болсо, соорду аныктоо үчүн ол кызметтик иттер сол психотроптук эсирткі заттар жана де алар шетел валютасына аныктай алам шетел валютасында. Ондай да кызметтик иттер бар. Ал көп жагдайда жанагы рапискан аркылуу аныкталып жатат. Заманга сай сол рапискандар 90% жумуш сол рапискандар иштейт деп айта алам. Бауыржан Мырза жанагы сөмкөгө одан бөлөк аяк кийимге энди кээ жагдайларда өзүнүн адам денесине де жабыстырып көптөгөн жана контрабандалык заттар болсун, эсирткі заттар болсун алып өтүп жатат. Энди бул жерде менимче психологиялык тургуда жаксы билетин мамандар керек э бизге кеденде. Onu kalay anıktaysalar sizlerde janağa psikologiyanı anıktau boyunca belgile bir jumıstar jürgüzülüyor mu? Zan buzatın jeke ışık külgen jeke tılgalardı. Mısalğa Türk elbetine karap, jeke jüyesi tozgan mısalğa sonda öz bildet koyat ışık külgen azamattar. Kontrabanda alıp kegen esirtke, negizinden esirtke alıp kegen kisiler sütüp psikologiyak portreti jeke jüyesi tozgan өзү төрүн көрүнүп турат. Кобалжып турама сонда. Кобалжып турат арине. Жагыдай психологи портреттен бөлөк алар жагы көпшүлүктүн арасында жоголуп чыгып кеткиси келет. Жагы чек араны өткүсү келет. Сол жагынан биз энди мыкыят карайбыз. Арасынан өз былай айтканда өз-өзүн билдирип коёт да алар. Жана кобалжып тез-тез көпчүлүктүн арасы менен өтүп кеткиси келет. Жагы кызметтик итти көрөт да, одан сай алшактап жүрүп, өтпөкчү болот. Сол кезде өздөрү көрүнүп турат өзү. Энди психологиялык портретти аныктоо үчүн де мен ойлойм, белгилүү түрдө бир белгиленген билим керек, э? Onu жетилдирүү боюнча шетелдик өздериңиздин жанагы әріптестеріңіз бен жұмыстар атқарыла ма? Осы жақында біздің үш қызметкеріміз Түркияға барып келді. Сондай арнайы оқуға біліктілігін жетілдіріп келді. Ол не оқу болды? Ол жаңағы сол негізінен есірткі болсын, шетел валютасы болсын, таситын контрабандистер дейміз. Сондай жеке тулгаларды аныктайтын билктилигин арттыратын оқу ол жерде энди ар түрлі жаңа моменттер болды бізге қысқаша айтып жаңа видеороликтерін көрсетті. Ол жерде енді қарт адамнан кішкентай балаға дейін жаңағыдай контрабандамен айналысатын көрініп тұрады. Былай айтқанда қарт адамдар даже мысалы протезин ішіне есірткі салып алып өткендер бар, соғында назар аудару керек. Жаңағы мүгедек арбамен кетіп баратқан кісілерде де біз ойламаймыз, бірақ оларда да болады. Кішкентай балалардың жаңағы сөмкесіне салып қояды. Сондай жағынан кезінде енді көрмеген біраз
жаңа контрабандалык жол менен тасыйтын деген сондай нелер көрүндү. Яғни, кішкентай баладан қарттарға дейін контрабандалық болсын, есірткі заттары болсын, алып өтпек ниетті болғандарды анықтау үшін, иә, сіздердің біліктіліктеріңізді арттырды, иә, жаңа Түркияға барып келдіңіз. Жақсы, түсінікті. Енді Бауыржан Мырза бүгін студиямызға келіп, біршама ақпарат бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте таныстырып өтейін. Бүгін бізде студияда қонақта болған Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті Жетісу кеден бекетінің бас маманы Бауыржан Балау қонақта болды.